татулык, бирлик. Осы ән шаңырақта ең басты, отбасындағы ең басты мәселе алдына қойған мақсаттарын тек алып шығу. Әрине, қолдан келгенше барынша істеп. Ауызбіршілік, сыйластық, тағы да не? Махаббат. Махаббат. Махаббат бірінші орында. Уникальность этого проекта в эмоциях. Мы намеренно ввели несколько элементов. Каких элементов? Начну с того, что мы купили этот формат у компании Fremantle. И отталкиваясь от наших реалий, от казахстанской ментальности, от людей, которые смотрят этот проект, будут смотреть этот проект, мы в корне поменяли полностью всю систему голосования, полностью весь проект практически от начала до конца. Мы ввели в этот проект больше эмоций, мы ввели в этот проект больше, как бы это сказать, больше экшена, больше... В этом проекте будет очень многое происходить в единицу времени. То есть мы сжали эмоционально, сжали этот проект по таймингу, и он у нас такой получится значительно более динамичный, чем он во всех версиях в мире. Уникален он тем, что это семьи, что это реальные люди со своими реальными историями, что это реальные люди, которые, душа которых поет, которые просятся на сцену, которые хотят себя реализовать как вот творческий коллектив. Мы им предоставляем эту совершенно уникальную возможность, мы единственные, кто это делаем в этой стране. Вот в этом уникальность. Осындай жаға бағдарламалар қазақ тілінде мүмкіндігінше болса, тіптен ұрысыне нұр болатын еді. Бұл бағдарлама, жалпы менің ойымша, жеке өз пікірім бойынша, Қазақстан бойынша бірінші рет өтіп атыр. Және де бұл бағдарламада семья, жанұяның өнерге де қатысы бар екен, және де өздерінің өнерлерін көрсете алады деген ойдамын. Және бұның берері де мол, өйткені Қазақстанның түпкір-түпкірінде жанұялық әншілер көп, отбасылар көп. Солардың да мысалы осындай жобаларға, байқауларға келіп, конкурстарға қатысып, өздерінің бағын ашады деп ойлаймын. Біз негізі бірінші рет шығып тұрмыз. Отбасы ретінде мынау бауырым, жолдасым болады. Жалпы негізі бізде осы жұбайым, Сағапыран, Сақарағандыда өзі Тәттімбет атындағы өнер колледжі бар. Сол колледжіде вокалист мамандығы, эстрадник мамандығын бітірген. Өзінің мамандығы әншілік. А мен өзім негізі филологпын, бірақ әнге кішкентай кезімнен әуестігім бар. Сондықтан біз осы семиялық құрғаннан бастап дуэтпен айтып жүргенбіз. Енді осы жобаны ести отырып, біз бауырымды осы жобаға тартып, бірінші рет осы трио болып ән салмақпыз. Бұл ерекшелігі қалыпты негізі әнге тартып, осындай жұлдыздар шыға берсе деген ойдамыз. Бүкіл Қазақстанда өте көп әншілер де көп, басқалар да көп осы бағдарламаны көріп, тағы да біздің қазақтар шыға берсе екен. Енді бұл бағдарламаның, бұл жобаның ерекшелігі ол жанұялардың сайысы. Жанұялардың арасында сайыс, ол өте қызықты деп ойлаймын, неге десеңіздер, ол бір жеке орындаушының дауысы емес, ол кәдімгідей ансамбльде орындалатын дауыстар. Өздеріңіз түсінген боларсыз, ол бірнеше дауыс, қосылып айтқан кезде ол оңай нәрсе емес. Бір жағынан жанұяның қаншалықты дарынды екенін біз байқауымызға болады. Ол әрбір жанұяға үлкен мүмкіндік, мына өздерін көрсету, сахнаға шығу, халыққа өздерінің өнерлерін көрсету. Of a celebration, a celebration of life, death, and the struggles of our end.
біраз көп бағдарлама көрген негізі. Қазір енді жұптыр көп нелер келеді ғой проекттер. Бірақ осының бір ерекшелігі бар негізі. Өйткені жан үйі деген көбінесе кішкентай балаларын ертіп біз сияқты мысалы. Одан кейін атасы бар, апасы бар, әжесі бар, бәрі участниктер. Соның бір сүйкімділігі бар деп ойлаймын өзінің бір ерекшелігі. Осында проект шыққанына мен өзім қатысқаныма өте қуаныштымыз. Харизма керек. Бұл жерде мен өзім музыкант кезінде, бірақ енді қазір басқа нәрсемен айналысып жүрмін. Музыкант кезінде, жас кезімде музыкант болдым. Бұған енді айтарлықтай профессионалдық ешқандай дайындық бұл жерде рөл ойнамайды ешқандай. Мен байқауымша. Одан кейін жаңағы хореография жағынан да аса керек емес. Менің ойымша харизмалық бір жанұя болса, олар жеңіске қол жетуі мүмкін. Көрермен ретінде бұл бағдарламаның өте энергиясы өте мол екен, қызықты, жалпы қарапайым отбасылардың өздерінің талантын ашып отыр. Ең бастысы бұл жобада маған ұнағаны, ол яғни отбасының татулығын, ынтымақтығын көрсетуге өте үлкен бір себеп туғызады екен. Және өздерінің таланттарын жасырмай, өздерін сахнада елестеткендер өте қатты ұнады. Мен өз басым қатты қуаныштымын бұл бағдарламаның жүргізушісі болуына, өткені неге десеңіз, мен де үлкен көппалалы отбасынан шыққанмын және өзімде көппалалы анамын. Сондықтан да әр шаңырақтан осындай әдемі, әсем әндер, тәтті күйлер шырқала берсе, мен ойымша нағыз бақыт сол. Бұл жоба, негізі бұл музыкалық реалити-шоу, бұрын соңды Қазақстан елінде болмаған, тек қана жаңағы Украина, Канада елдерінде және рейтингтер өте жоғары, біздің елімізде де тура солай болады деген үміттемін. Менің ойымша бұл жобаның басты мақсаты жалпы отбасылық құндылықтар. Бізде жаңағы әудемейтін қазақ жоқ дейді ғой, жалпы дастарханда жиналып, үлкен тойларда бәріміз бір адамдай болып, үй алмай ән шырқайтымыз бар, жалпы қанымыздағы бар қасиет. Міне соны сахнаға шығарып, жаңағы тек қана ән айтып қана емес, отбасыларда ән орындағанда сахнаға бірінші рет шығады ғой, сол кезде қандай бір тұтастық, сол семьяның жалпы қандай құпиялары, сыры, қыры, шыжығы мен қызығы бәрі ашылады ғой. Сол үшін менің ойымша бұл өте керекті жоба, біреулері тамсанып қараса, біреулері біраз нәрсе үйренеді деген үміттемін. Мұндай бағдарлама әлбетте керек. Тәуелсіз Қазақстанда ғана емес, кеңес одағы кезінде де семьялық ансамбльдер, республикалық байқаулар өтетін. Ондай байқау менің басымнан да өткен, өйткені менің өзімнің отбасым Нұржігітовтер семьялық ансамбль республикалық байқауда кезінде бірінші орын алғанбыз. Ол 87-ші жыл болатын. Сондықтан өмір дөңгелек дейді ғой. Айналып тағы да менің басыма, менің бағыма осындай бағдарламаның сценарийін жазу бұйырған екен. Бақытыма да деуге болады. Өйткені мына семьялық ансамбльдердің, жанұялық ансамбльдердің осындай шаршы топта өнер көрсету байқауына сценарий жазу әр отбасына қонаққа барып шыққанмен бірдей. Өйткені сен бұл кісілердің дайындығын, бір-біріне деген сүйіспеншілігін, ара қатынасын, отбасындағы дәстүрін жіті бақылап, соған қарап отырып сценарий жазасың. Сондықтан шын айту керек, мен бақытты жанмын. Өйткені аз ғана уақыттың ішінде мен бірнеше отбасымен дос болып, бірнеше отбасының дастарханынан шай ішіп шыққан адамдай өзімді өте бақытты сезініп тұрмын. Құрметті көрермендер, жуырда 31-ші арнада ең керемет, ең отбасылық ән шаңырақ хабарын жіберіп алмаңыздар. Қожайыптар, отбасын қолдаймыз. Рахмет үлкен.